2020 жылдың желтоқсанының 28 сегізінде орын алған шымкент қалалық полиция департаменті әл аудандық полиция бөлімінің үш полиция қызметкеріне күш қолдану фактісі бойынша қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің үш жүз бабы үшінші бөлігі бірінші тармағымен өкіл билік өкіліне қатысты күш қолдану деңгегі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде аталған бап бойынша жеті жылдан 12 екі жылға дейінгі мерзімге бас постандығынан айыруға жаза көзделген қазіргі таңда үш күдікті ұсталып уақытша ұстау абақтысына қамалды тиісті тергеу амалдары жалғасуда